Сәлем, достар! Бүгін сіздермен осындай блинчики жасайтын боламыз. Өте жұқа, әрі дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонда видеолар көбірек шығатын болады. Ең алдымен ыдысымызға 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Одан соң оның үстіне 1 ас қасық қантымызды және 1 шымшым тұзымызды қосып, жақсылап тұрып, венчикпен көпіргенше араластырамыз. Енді бізге 400 грамм сүт қажет болады. Осылай бөлек ыдысқа құйып алсаңыздар ыңғайлы болады өлшеп. Енді бағанағы массамызға ұн мен сүтті кезек-кезек біраз-біраздан бөліп құямыз және де әрбір салған сайын осылай араластырып отырамыз. Осылай кезек-кезекпен 4-5 бөлікке бөліп қайталай береміз. Ен артынан 1,5 қасық шемішке майымызды құямыз үстіне. Енді оны да осылай араластырып аламыз. Енді осыны құймас бұрын араластырып жіберіп, осылай асты жағынан алып, сковородкамыздың ортасына құямыз да, қолымыздың көмегімен жан жағына осылай жайып шығамыз. Бұны шамамен 2-3 минут пісіреміз. Енді осылай жан жағы қызарған соң, вилканың көмегімен осылай алып, екінші жағына аударамыз. Бұл жерде пышақпен немесе қолмен де жасауға болады. Екінші жағы өте тез піседі, шамамен 1-2 минут және тарелкемізге осылай аударып қоя саламыз. Бұл сковородка менде противопригарный, сондықтан да мен бұған май жақпай бірден жасай беремін. Екіншісінде дәл осылай жасап шығамын. Осылай біздің құймақтарымыз дайын болады. Міне біздің блинчиктер дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер, себебі сіздерде де міндетті түрде шығады. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.